Үй бөлмелерін сәндеудің түрлі жолдары бар. Тек оны таңдай білу керек. Арзан әрі сәнді, одан қалды жасалуы оңай болса, онда тіптен керемет. Мынадай оюлармен көмкерілген, гүлмен әспеттелген, түрлі ашық түстермен безендірілген шаңырақ ұнай ма? Ендеше назарыңыз бізде болсын. Біз сіздерге дәл осындай шаңырақты қалай жасауға болатынын көрсетеміз. Міне қадірменді телекөрермендер, сол кермелі шаңырағымызды дәл қазір қалай бастау керек екенін көрсетеміз. Ол үшін бізге көмекке міне Айбек ағамыз және Айдос ағамыз көмектеседі. Бұл кісілер осы істің нағыз хас шеберлері. Олай болса, жұмыс қалай басталады, неден басталады? Айбек аға, өзіңіз бастасаңыз. Ең алдымен бұл бөлменің шаршы метрін шығаруымыз керек бізге. Оны кез келген базарларда аламайсың. Таза өлшеп алып, бір арнайы орын бар, сол жерден тіктіріп аламыз. Біздің кермелі шаңырағымызды дайын өлшемден ала алмаймыз, е? Yeah. Ол енді әркімнің үйінің көлемі әртүрлі ғой. Әртүрлі ол. Сондықтан да бірінші кезекте біз мына бөлмеміздің қанша шаршы метр екенін анықтап алайық. Содан кейін жаңағы өзіңіз айтқан жерге барып тапсырыс береміз, е? Сөйдейік. Онда уақыт өлтірмейік, қанша екенін есептеп шығарайық. Кермелі шаңырақ орнату үшін ең алдымен оны керіп тартатын бөлменің өлшемі алынады. Онсыз іс іске аспайды. Сондықтан біз өзіміз жасайтын бөлменің өлшемін алуға кірістік. Бөлменің ені 2,90, ал ұзындығы 3,80 м болды. Міне біз бөлмеміздің өлшемін өлшеп алдық. Жалпы 12 шаршы метр бөлменің іші, ал бір қабырғамыз 3,80, екінші қабырғамыз 2,90 болды. Керме шаңырақтың жаңа деңгейі өткен ғасырдың 60-шы жылдарынан басталады. Француздық кәсіпкерлер керме төбелердің материалдары мен жасалу технологияларын жетілдіру жолында елеулі нәтижеге қол жеткізді. Керме төбелерді француз төбелері деп те атайды. Уағалейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Ассаламу сізге келдік. Алхамдулиллах. Мына размер берсеңіз, 2,90, 3,80 размері. Аха. 102-ші номер. Кеттеңіз осына. Жарай. Бұны бірден алып адам өзі тарта бере ме, әлде қалай өлшейді, қалай дайындалады, кімдерге келу керек, соны бір айтсаңыз. Дайындалғанда таза размерін алып келеді бізге. Біз одан 8% кіші аламыз. Мына үйдің арнайы өзінің өлшемінен кішірейтіп аласыздар. 8% кішірейтіп аламыз. Иә. Материал қандай материал? ПВХ-дан жасалады, полихлорид дейді. Былай айтқан кезде сапасы өте жақсы, 10 жылға кепілдемесі бар. 10 жылдың ішінде не болса, түсін өзгертпейді, салбырап түсіп қалмайды. Соған заводтың өзі кепілдеме береді. Ол оны біз де береміз сол кепілді. Осылайша кермелі шаңырақ өлшеп сататын орталықтың мамандары тапсырысымызды қабылдап, қажетті көлем мен түсті өлшеуге кірісіп кетті. Бұл жерде олардың айна төбе, фото баспа, жұлдызды аспан, күңгірт төбе, жылтыр төбе, фактур төбе сияқты 100-ге жуық түрлері бар екен. Таңдаңыз да ала беріңіз. Мына материал, мына гарфун деп аталып, екеуі бір-біріне мына аппарат арқылы тігіледі. Кермелі материалды ұстату үшін оның шетіне жиек арнайы аппаратта 300 градустық ыстықта жабыстырылады екен. Айналасы 20 минуттың ішінде бізге керек материалды Досымхан бауырымыз дайындап берді. Сіздердің потолкарыңыз дайын. Жақсы, рахмет. Іске сәт. Жақсы, рахмет аға. Төбелерде ұстап тұратын шеткі беттерді қабырғаға немесе төбеге бекітуге болады. Біз қабырғаға бекітуді жөн көрдік. Біз кермелі шаңырағымызды өлшетіп алып келдік. Енді осыны қатыруымыз керек. Қалай қатырамыз? Енді ағамыздан сұраймыз. Қалай, неден бастаймыз? Ең алдымен мынау багет дейді мынаны. Осыны орнатамыз мықтап тұрып. Оны сызып аламыз, оруымен атып аламыз да. Мынаны дүп-түзуге орнатамыз мықтап тұрып. Ең алдымен мынау мықты болу керек багетіміз. Негізгі күш қабырғаға орнатылатын багетке түсетін болғандықтан бұрандалы шегенің арасын 15 сантиметрден бекітіп шықтық. Айтпақша, аспалы шамды ұстататын орынды да дайындап кетуді ұмытпаңыз. Міне, біз сияқты. Ең алдымен бұрыштан басталады жұмыс.
сол үшін бір қабатын аралап қайырамыз. Міне, бір қабатын кесу керекті, екінші қабатын кесудің қажеті жоқ. Енді орнатамыз осына. Айдос, кел. Айдос, ұста бұрышты. Мә, өзім. Мынаны қазір біз гипсокартон болғандықтан қара шұрыппен етіп жатырмыз. Әр үйде бұлай болмайды, кейбір қабырғалар бетонный болады, оларға нагель дюбельмен тартуға болады оларды. Бұны тартқан кезде мұқият болыңыздар, бұны мықтап ұстатпаса, бәр күш осы багетке келеді. Бүгінде кермелі шаңырақ орнатушылар газ баллондарды пайдаланады. Міне, біз жиектемеміз багетті толықтай бекітіп болдық, ал енді біздің келесі атқаратын жұмысымыз кермелі шаңырағымыз, яғни натюрной патологымызды сол біз қаққан багетке орнату. Бізге керекті құрал саймандар ең бірінші кезекте айту сағамыздың айтуы бойынша мынау шпатель және мынау от жалындатқыш пушка. Ал енді аға, бұл не үшін пушка керек болады, не үшін от жалындатамыз? Бұны қазір баппен қыздырып отырып, бір 60-70 градусқа температура ыстықта қыздырып отырып, созып. Бөлменің іші 60-70 градус болды ма? Иә, иә. Осымен қыздырып отырып, созылып орнатамыз. Онда бастайық, қай бұрыштан бастаймыз? Мына бұрыштан қарама-қарсы ана бұрышқа. Қарсы бетіндегі ана бұрышын. Сосын ана бұрыштан мына бұрышқа плюс қылып тартамыз. Онда бастайық. Төрт бұрышын іліп алсақ. Онда мынаны отты жағуымыз керек қой, иә? Жағайық. Бұны енді жаққан кезде де жаңа қыздырудың өзінің жөні тәртібі бар шығар. Баппен қыздыру керек. Мына кіргізетін бұрышын қыздырып аламыз. Жұмсартып. Бұл жерде міне қыздыру маңызды рөл атқарады екен. Сосын шпателімізде өте қажет екен. Мына жанында тұрған қара жиегі бар ғой. Соның қырынан шпателді тығып тұрып, мына қосқа бекітіп отырады екенбіз. Бұл жердегі ең қиын жұмыс осы ұстықтың астындағы жұмыс екен. Міне қолыңызды күйдіріп, бетіңізді ұстық шарпып. Басып қойды осын ананы. Міне, әлінді. Ұстықпен қыздырған кезде қатты тақап жіберуге болмайды екен. Бұл күйіп кетуі мүмкін. Ал енді ыстық бермесеңіз тағы болмайды. Бұл созылмайды, жетпейді. Сондықтан да баппен қыздырған маңызды екен. Сондықтан да бұл қыздырушы, жаңа пушканы ұстаушы адамның да рөлі жоғары. Бабымен жеткілікті қыздырып отырғанға. 12 квадрат метр болатын мына шаңырағымызды, кермелі шаңырағымызды тарту үшін осыншама қара терге түсіп отырмыз. Енді терлеп істемесең болмайтын жұмыс, ал жігіт болғаннан кейін барлығын істеу керек, маман болғаннан кейін барлығына төзе білу керек. Және ыңғайына қарап істей білу керек. Сонда ғана сіздің шеберлігіңіз айқындалады. Аға, енді мынаны әр жерінен тартып жатырмыз ғой? Иә. Қазір мына ортасын тартып, сәл арырақ тартып қойсақ не болады? Артық болып қалады, сосын қатпар-қатпар болып шығып қалады. Мына жер бетпей жиырылып қалады. Сол үшін есептеу керек. Есептеп шетінен салмасаң артық шықпаса, тарту керек осы екен деп қалай болса тартуға тағы болмайды. Болмайды ол. Артық шықпаса келмей қалады өз. Енді сіздер көз үйреніп қалған, қол жаттығып қалған білесіздер қалай тарту керек. Осылайша үш жақтап жүріп, бар жоғы 20 минуттың ішінде көптен күткен кермелі шаңырағымызды да тартып болдық. Бұл жұмыстың бір ерекшелігі бағасы арзан екен және тез біте деген. Кермелі шаңырақтың ісі бітті. Ендігі кезекте аспалы шамға жалғанатын тоқты тесіп шығару керек. Ол үшін төбенің орталығын тауып, арнайы сақинасын сол орталыққа желімдейміз. Содан кейін төбені тесіп, тоқты шығарамыз. Міне осымен біздің кермелі шаңырағымыз да тартылып дайын болды. Теп-тегіс әрі жып-жылтыр болып бөлменің сәнін келтіріп шыға келді.
Міне, құрметті көрермендер, осымен бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетіп қалды. Ал сіздерге көрсеткен, бүгін айтқан кеңестеріміз кәделеріңізге жарап қалар деген үміттеміз. Ал бағдарламамыздың барысында бізге кермелі шаңырақтың тартылуын көрсеткен шеберлер Айбек ағамыз бен Айдос ағамызға алғыс білдіреміз. Аға, өздеріңізге күш қуат берсін, сіздеріңізге Алла береке берсін дейміз. Келесі бағдарламамызда қауышқанша аман сау болыңыздар. We'll be right back.